Қазақстан әскерилері биыл екі халықаралық әскери жиынға қатысады. Беларусь аумағында өтетін оқу-жаттығуға қарулы күштердің жеке құрамынан 80-ге жуық адам тартылады. Одан бөлек Қырғыз Республикасында мызғымас бауырластық оқу-жаттығуына да жеке құрамның 130 маманы, 30-ға дейін әскери техника жұмылдырылады екен. Қалған жиындарда Қазақстан жерінде өткізу жоспарланған. Қорғаныс министрлігінің өкілдері мұндай іс-шаралар сарбаздардың біліктілігін арттырып, тәжірибе жинақтауына мүмкіндік береді. Сонымен қатар қарулы күштер құрамында қаладағы іс-қимылға бейімделген бөлімшелер құрылатыны белгілі болды. С целью отработки вопросов межведомственного взаимодействия. Урбанизацияланған жерлердегі іс-қимылға бейімделген бөлімшелерді құру жоспарланған. Десанттық шабуылдау әскерлерінің жауынгерлік мүмкіншілігін арттыру шаралары пысықталып жатыр. Жүзеге асырылған іс-шаралар тез және батыл іс-қимылдарда десанттардың әмбебап құрал ретіндегі рөлін арттыруға мүмкіндік берді. Осы перспективалық бағытты дамыту мақсатында біздер бас штабта ұшқышсыз авиация кешенін дамыту департаментін құрдық.